Ассаламу алейкум, менің құрметті де қымбатты оқырмандарым, бүгін сіздер үшін хит-оралты оқудың ең ерекше әдісін көрсететін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Өздеріңіз көріп отырғанда, бұл әдіс өзінше бір ерекше болып келеді. Өздеріңіз қарасаңыздар, орамалдың ішінде узорлар жүрекше болып келген, өте әдемі, өзгеше болып тұрады. Ең алдымен бізге әрине жіптер қажет. Міне, видеода көріп отырғаныңызда мен осы орамаға рапидо деген жіпті қолдандым, бірақ маған қатты ұнаған жоқ, кішкене қаттылау екен. Осы фирманың итамин деген жіп бар, соны қолданғандарыңыз дұрыс. Ал крючокқа мен 2 мм-лік крючокты қолдансаңыздар болады. Менің крючогымда қанша миллиметр екен жазылмаған, себебі баяғыда алған болатынмын. Енді міне біздің орамалымыз міне осындай, осындай өте әдемі болып шығады, узорлары да. Ал бәріміз бірге тоқиық. Қазір қыздар, енді біз сақин жасайтын боламыз. 8 сақина тоқитын боламыз. Біріншісі, екіншісі, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Және соңғы сақинамен арасын қосатын боламыз. Жоғары қарай 2 сақина тоқимыз. Және де жаңа жасаған дөңгелегіміз бар. Соның ішіне кіргізіп 4 баған тоқитын боламыз. Осы сақина ішінен жіпті алып тұрып 4 баған тоқимыз. Екінші баған, үшінші бағанымыз және де төртінші баған. Енді 5 сақина тоқимыз. Дөңгелегіміздің ішіне тағы 4 баған тоқимыз. Қазір біз 5 сақина тоқимыз, жібімізді айналдырамыз. 3-ші сақинадан бастап баған тоқитын боламыз. Алдыңғы 2 сақинаға баған тоқымаймыз. Және де 3-ші сақинадан 4-ші сақинаға тағы да 1 баған тоқимыз. Осы жерге тағы да соңғысына, 5-сіне тағы баған тоқимыз. Және де бағанның үстіне баған тоқитын боламыз қазір. Мына жерде азап қателесіп кеткен екен, негізі бағанның үстіне баған тоқуымыз қажет. Және де соңғы бағанымыздың тағы баған тоқимыз. Осы жақтағы сақиналардың үстіне бағандар тоқитын боламыз. Міне, 3 сақинаның үстіне 1-1 бағандан тоқып шығамыз. Осылай ортасы мен шеті бізде ешқандай өзгермейді, осылай болып қалады. Тек жаңағы біздегі узорларымыз өзгеретін болады. Үшінші баған және де төртінші бағанымызды тоқимыз. Енді біз қазір 5 сақина тоқимыз. Міне, осының ішіне кіргізіп тұрып, біз қазір 3 баған тоқимыз. Және соңғы баған ішіне 1 баған тоқитын боламыз. Енді 5 сақина тоқимызда соңғы ішіне тұрған баған, соң ішіне 1 баған тоқимыз. Және де соңғы жаңағы 2 оң қалдырдық қой, соның ең біріншісіне біз соның 1 сақинаның ішіне 3 бағанды тоқитын боламыз. 3-ші бағанды созыңқырақ қылып тоқимыз. Енді біз 5 сақина тоқимыз. Жібімізді айналдырамыз. 3-ші сақинадан бастап баған тоқып бастаймыз. 1, 2, 3-сіне міне. 3-сіне баған тоқыдық. 4-сіне және де 5-сіне баған тоқитын боламыз. Және соңғы бағанның үстіне баған тоқитын боламыз. Міне, осылай, осы жер қыздар осылай қайталана береді. Енді 5 сақина тоқимыз да. Міне, 5 сақинаның ортасына алдыңғы
Столық бес накедамен қосамыз. Тағы бес қинат оқып, баған үстінен баған тоқитын боламыз. Енді сақиналардың үстіне бір-бір бағаннан тоқып шығамыз. Не, осылай. Және де төртіншісі. Бес сақина тоқиымыз. Және де бағанның ішіне баған тоқитын боламыз. Үш сақинаның ішіне баған тоқитын боламыз. Яғни, үш баған тоқиымызда, төртіншісін бағанның ішіне баған тоқиымыз. Бес сақина тоқиымызда, столбик без накидамен қосамыз. Және бес сақина тоқиымыз. Міне, соңғысына, міне, осы жерге столбик бір баған тоқып, соңғы сақинаға үш баған тоқитын боламыз. Міне, осылай енді тағы бес сақина тоқиымыз. Айналдырамыз. Үшінші сақинадан бастап, біз баған тоқып бастаймыз. Осы жер қайталана береді, ешқандай өзгермейді қыздар. Кейбір жерлерде тез тоқып кеткен екенмін. Сізден кешірім сұраймын. Не, төртіншісін тоқиымыз енді. Бес сақина тоқиымыз. Енді, не, үшінші сақинаға, бір, екі, үшінші сақинаға, осы сақинаның ішіне бес баған тоқитын боламыз. Біріншісі, екіншісі, үшіншісі, төртіншісі, және бесіншісі, яғни бір сақинаның ішіне бес баған тоқимыз. Бір сақина тоқимызда келесі бес сақинаның ішінде ортасындағы үшінші сақинаға тағы бес баған тоқимыз. Үшіншісі, төртіншісі, және де бесіншісін тоқимыз. Енді бес сақина тоқимыз. Міне, бағанның үстіне баған тоқимызды. Келесі сақинаның үстіне бағандар тоқып шығатын боламыз. Бірінші сақинаға бірінші баған, екінші сақина екінші баған, сонымен үш баған тоқитын боламыз. Дұрыса, ортасы мен ең басындағы шеті, олар ешқандай өзгеріске түспейді. Осылай тоқыла береді. Үшінші бағанымызды тоқып жатырық. Енді төртіншісін тоқимыз. Бес сақина тоқимызды. Осы сақинаның жаңағы бес сақинаның ішіне үш баған тоқимызды. Соңғысына тағы бір баған тоқимыз. Бес сақина тоқимызды. Не, үшіншісіне, яғни ортасына бес баған тоқимыз. Енді қыздар, бес сақина тоқыдық. Содан кейін міне бір аяқталмаған баған, екінші аяқталмаған баған екеуін осылай біреуін бір баған қылып қосамыз. Ортасындағы бағанды бір баған қылып аяқтап тоқимыз. Келесі үшінші төртіншісін аяқталмаған баған ретінде екеуін бірге қосамыз.
ортасындағы сақинаға бір баған тоқимыз. Келесі бірінші және екінші бағанды аяқталмаған баған ретінде тоқып, екеуін бір баған ретінде қосамыз. Енді ортасына бір баған тоқимыз, келесі үшінші төртіншісін ортасын аяқталмаған баған ретінде бірге қосамыз. Бес сақина тоқимыз да. Келесі ортасын әдеттегідей қылып тоқимыз. Сақинаның ішіне бір-бір бағаннан тоқитын боламыз. Үш сақинаға бір-бір бағаннан үш баған тоқимыз. Міне қыздар осылай тоқисыздар. Қалғаны тап осылай екінші жағында тап осында қалып тоқисыздар. Оны өздеріңіз тоқи беріңіздер. Енді келесі міне өзгермейді деп айттым ғой, соны мен осылай тоқып қоямын. Енді міне төртінші бағанға үстіне бір баған тоқимыз да, сақинаның ішіне үш баған тоқимыз. Содан кейін бес сақина тоқимыз. Енді бірінші бағанды аяқтамай қос аламыз, екінші бағанды аяқтамай аламыз, үшінші бағанды аяқтамай аламыз, үшеуін бірге қосамыз. Бір бағанды аяқтап аламыз ортасындағы, сосын тағы да үш бағанды аяқталмаған баған ретінде тоқып, үшеуін бірге бір баған ретінде қосамыз. Сонда бізде үш баған шығады. Бес сақина тоқимызды, біз міне осы жерде ішіне қарай, сақинаның ішіне үш баған тоқимыз да, төртінші бағанымызды бағанның үстіне баған тоқимыз. Бес сақина тоқимыз да, біздің орамалымыздың ортасын әдеттегідей қылып тоқимыз. Бір бағанның үстіне баған тоқимыз да, сақинаның ішіне бір-бір бағаннан тоқып шығамыз. Қыздар, уже мен бір шетін тоқып болдым, енді екінші шетін өздеріңіз тоқыңыздар. Міне қыздар, уже менде екінші шеті бітті, енді қараңыздар. Осы жерін осылай тоқып қойдым, міне. Енді ортасынан сол өкпесін әкетамен қосамыз, бес сақина тоқиымыз. Міне бағанның үстіне соңғы баған төртіншісі бағанға, бағанның үстіне баған тоқиымыз. Бағанның үстіне баған тоқимыз да, ортасына, сақинаның ортасына үш баған тоқимыз. Бес сақина тоқимыз да. Бірінші бағанды аяқталмаған баған жасаймыз, екінші аяқталмаған баған, үшінші аяқталмаған баған жасап, үшеуінің арасын қосамыз. Тағы бес сақина тоқимыз да, осы сақинаның ішіне төрт баған тоқимыз. Және де бір бағанды баған үстіне баған тоқимыз да, бес сақина тоқимыз. Енді арасына сол өкпесін әкедімен қосамыз. Бес сақина тоқимыз да, ортасын әдеттегідей баған үстіне баған тоқып, әрбір сақинаға бағаннан қосып шығамыз. Ал достар, қалғанын өздеріңіз тоқи беріңіздер. Міне енді келесі, бізде келесі жол. Енді бес сақина тоқимыз. Енді үшінші сақинаға, үшінші сақина аламыз да, соған сол сақинаның ішіне бес баған жасайтын боламыз. Бірінші бағанымыз, екінші баған, үшіншісі,
Яғни біз 5 бағанды 1 сақинаның ішінде тоқитын боламыз. Және 1 бағанды тоқимыз да келесіне, келесі 3-ші сақинаға 5 баған тоқитын боламыз. Енді 5 сақина тоқиымыз. Қараңызда, міне, бірінші жүрегіміздің асты бар ғой, міне. Бұл да тап осылай басталып жатыр. Енді 5 сақина тоқиымыз. Міне, бағанның үстіне баған тоқиымыз да, осы сақинаның ішіне 3 баған тоқиымыз. Және де 2 сақина тоқиымыз да, баған сақинаның ішіне 3 баған тоқимыз. Бағанның үстіне баған тоқимыз. Және де 5 сақина тоқимыз. Енді 3-ші сақинаға 5 баған тоқимыз. 1-ші баған, 2-ші баған, 3-ші, 4-ші, және де 5-ші. Бір сақина тоқимыз да, келесі сақинамыз 5 сақинаның ішіндегі 3-ші сақинаға сол сақ бір сақинаның ішіне 5 баған тоқитын боламыз. Енді біз қазір 5 сақина тоқимыз. Ортасы әдеттегідей өздеріңіз білетіндей қылып тоқимыз. Баған үстіне баған, сақина үшіне 4 бағанан 3 баған, яғни тоқитын боламыз. Яғни бізде барлығы 4 баған шығады. Не, бір шетін бітірдім қызар, енді екінші шетін өздеріңіз бітіріңіздер. Не. Екінші шетін міне уже мен тоқып болдым. Не, екінші шетін бастадым. Енді біз қараңыздар, екінші жолды тоқимыз. Міне. Бірінші аяқталмаған баған. Екінші аяқталмаған бағанның екеуінің арасын бірге қосамыз. Және ортадағы бағанды бітіреміз. Үшінші баға мен төртінші бағанның арасын қосатын боламыз бір баған ретінде. Ортадағы сақинаға бір баған тоқимыз. Және де келесі бірінші екінші бағанды аяқтамай қосамыз. Ортасында бағанды аяқтап қосамыз. Және соңғы үшінші төртінші бағандарды аяқтамай бір баған ретінде қосатын боламыз. 5 сақина тоқиымыз. Міне, ортасындағы соңғы бағанмен бір баған ретінде қосамыз. Ортасына 2 баған тоқимыз. Соңғы, міне, яғни бірінші бағанды үстінен баған тоқитын боламыз. 5 сақина тоқимыз. Келесі, міне, бірінші баған аяқталмаған баған, екінші аяқталмаған баған екеуін қосамыз. Ортасына бір баған тоқимыз. 3-ші, 4-ші аяқталмаған баған тоқып арасын қосатын боламыз. Сақинаның үстіне бір бағанды тоқиымыз. Келесі бірінші екінші бағанды арасын осылай қосатын боламыз. Ортасына бір баған тоқиымыз. Соңғы үшінші төртінші баған аяқталмаған бағанды тоқитын боламыз. Және біз 5 сақина тоқиымыз. Міне осы жерге бірінші баған, әрбір сақинаға бір-бір бағаннан тоқып шығатын боламыз. Бірінші баған, екінші баған, үшінші бағанымыз. Бізде барлығы 4 баған шығады. Келесі шетінде тап осындай қылып тоқисыздар.
қыздар мне уже келесіп, бетін бітірдім. Енді біз қазір баған тоқимыз. Міне, 4-ші бағанға, яғни үстіне бір баған тоқимыз. Сақина ішіне тағы 3 баған тоқитын боламыз. Енді қазір біз 5 баған тоқимыз. Енді 1-ші бағанды аяқтамай аламыз. Аяқтамай тоқимыз тек бір рет. 2-ші бағанды аяқтамаймыз. 3-ші бағанды аяқтамаймыз да 3-ін бірге қосамыз. Ортасындағы бағанды аяқтаймыз. Келесі, міне, келесінде тап солай. 1-ші бағанды аяқтамай аламыз. 2-ші бағанды аяқтамай аламыз. 3-ші бағанды аяқтамай аламыз да 3-ті бірге қосатын боламыз. 5 сақина тоқимыз. Не, осы сақинаның 5 сақинаның ішіне не, астындағы 5 сақинаның ішіне 3 баған қосамыз да, соңғы баған енді соның ішіне 1 баған тоқитын боламыз. 5 сақина тоқимыз. Не. Енді келесіне осылай баған үстіне баған тоқимыз да, астындағы сақинаның ішіне біз 3 баған тоқимыз. 5 сақина тоқимыз. Міне, енді осы жерде жаңағыдай 1-ші баған аяқталмаған, 2-ші баған аяқталмаған, 3-ші баған аяқталмаған 3-ін бірге қосамыз. Ортасындағы бағанды 1 баған ретінде аяқтаймыз. Келесі 1-ші баған, 2-ші баған және 3-ші бағанды аяқтамай бірге қосамыз. Қазір 5 сақина тоқимыз. Енді осы сақинаның ішіне 3 баған тоқимыз. Міне, осы бағанға бағанның үстіне баған тоқитын боламыз. Осы баған тоққаннан кейін 5 сақина тоқимыз. Орта жағы өздеріңіз білетінде ешқандай өзгеріссіз тап сонда болып тоқылады. Келесі жолды, келесі шетіне яғни тап осындай қылып тоқисыздар. Міне, мен уже тоқып болдым. Енді міне, ортасына, міне, 5 сақина тоқыдым. Енді астындағы 5 сақина бар, соған ортасына столды өкпесін әкедамен қосамыз. Тағы 5 сақина тоқимыз. Келесі, міне, бағаны, соңғы бағаның үстіне баған тоқимыз да, сақина ішіне 3 баған тоқимыз. Барлығы 4 баған болады. Тағы біз енді қазір 5 сақина тоқимыз. Міне, енді 1-ші бағанды аяқтамай аламыз. 2-ші бағанды аяқтамай аламыз. 3-сінде аяқтамаймыз да, 3-ін бірге қосамыз. Тағы 5 сақина тоқимыз да. Міне, осы жерге сақинаның ішіне 3 баған аламыз. Соңғы бағанмен арасын қосатын боламыз. 5 сақина тоқимыз. Неқа столбик 5 накидамен қосамыз. Тағы 5 сақина аламыз. Соңғы бағанның үстіне баған тоқимыз да, сақина ішіне 3 баған тоқимыз. 5 сақина тоқимыз. Енді осы жерге аяқталмаған 3 бағанның енді осы 3 бағанның арасын қосатын боламыз. 5 сақина тоқимыз. Енді осының ішіне
үш бағанды оқимыз да, соңғы баған үстінен бағанды оқимыз. Столбик бесіне кедімен осылай қосамыз. Тағы 5 сақинат оқимыз. Ортасын өзіміз білетінде қылып, ешқандай өзгерсіз қалады осы жер, өздеріңіз тоқисыздар. Екінші жетіде тағы осында болып тоқылады тұстар олында өздеріңіз тоқисыздар. Мен бұның барлығын сіздерге көрсетер едім, бірақ видеоның ұзақтығы асып кетеді. Енді тағы да біз екінші жетін тоқимыз. Мен тоқып болдым. Енді қараңыздар. Міне, үшінші сақинаға 5 5 бағанды оқитын боламыз. Бір сақинат оқимыз. Келесі үшінші сақинаға тағы 5 бағанды оқитын боламыз. Бес сақинат оқимыз. Келесі міне осы жерге соңғы баған үстіне баған, сақина ішіне 3 баған тоқимыз. 2 сақина тоқимыз да, келесі 5 сақинаның ішіне 3 баған тоқимыз да, соңғы баған үстіне баған тоқимыз. Не, осының үстіне баған тоқитын боламыз. Тағы 5 сақина жасаймыз да. Не, осы 3-ші сақинаға 1 сақинаның ішіне 5 бағанды оқитын боламыз. Бір сақинаны оқимыз да, келесі 3-ші сақинаға 5 бағанды оқитын боламыз. Бір сақинаның ішіне 5 бағанды оқимыз. Достар, барлығы осындай болып жалғасып кете береді. Ешқандай өзгеріссіз. Қатты қиын деп ойламаймын. Сізге түсінікті болды деп ойлаймын.
Енді біз қараңыздар. Бірінші бағанның аяқтамай тоқимыз, екінші бағанды аяқтамай тоқимыз, екеуінің арасын қосамыз. Үшіншісін аяқтаймыз, төртінші, бесіншісін аяқтамай қосатын боламыз. Ортадағы сақинаға бір баған тоқимыз, аяқталған. Ал бірінші, екінші бағанға аяқталмаған. Аяқталмаған баған тоқимыз, екеуінің арасын қосатын боламыз. Яғни, үшіншісі, яғни, ортасындағы бағанды всегда аяқтаймыз. Ал шетіндегі үшінші, төртінші бағандарды аяқтамай қосатын боламыз. Бес сақина тоқимыз. Соңғы бағанда үстіне баған тоқимыз, ортасына екі баған тоқимыз. Келесі бағанда үстіне баған тоқимыз, бізде барлығы бес баған болады. Ал қалғандары тап осылай жалғасып кете береді. Қыздар, міне орамал осындай болды. Біз әлі орамалымыз біткен жоқ. Примерно міне 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Уже 8-ші жаңағы жүрекке келген кезде тоқтайсыздар. Ол 8-ші жүректі соңына дейін тоқмайсыздар. Қараңыздар, соңғы бір жағы бар. Міне қараңыздар, 3-шісінен кейін, 3-ші, содан кейін тоқтайсыздар. Енді қазір біз екі сақина тоқимыз. Қараңыз, екі сақина тоқимыз. Двойной, қараңыз, бір күрчоққа екі рет жіпті аламыз да. Бір, екі, үш. Тағы да екеуін аламыз. Бір, екі, үш. Двойной, баған жасаймыз. Бір, екі. Кішіге қателесіп кеттім мына жерде. Осындай двойной бағаны, яғни екі еселенген бағанның жетеуін жасайтын боламыз. Не, үшіншісі, екеуін күрчек қаламыз, бір, екі, үш, тағы екеуін аламыз, бір, екі, үш. Екі еселенген аламыз, бір, екі, үш. Не, бір, екі, үш. Осылай жетеуін тоқимыз. Енді екі сақина тоқимыз. Келесі не, баған үшіне баған тоқимыз. Міне. Сақинаның үшіне үш баған тоқимыз. Бес сақина, қазір осы төрт бағанан кейін бес сақина тоқимыз. Мә
Мені бірінші бағанды аламыз, оны аяқтамай бітіреміз. Екінші бағанды аяқтамай бітіреміз. Үшінші бағанды аяқтамай бітіреміз да. Арасын бірге қосамыз. Тағы 5 сақинат оқиымыз. Мен осы сақинаның ішіне 3 бағанды оқиымыз. Және соңғы баған үстіне баған тоқиымыз. Вес сақина тоқиымыз. Кешірім өтінем, 2 сақина тоқиымыз да, двойной баған жасаймыз. Одан жетеуін жасаймыз да, жанағы айтқанында қайталана береді ме. Екіншісі, үшіншісі, төртіншісі. Яғни осылай 7 2 еселенген баған жасайтын боламыз. Осылай орамалдың шетіне дейін тоқиымыз қыздар. Ешқандай өзгеріссіз та осылай тоқисыздар. Міне, тоқып бітірдім қыздар мен. Міне, қараңыздар. Енді, қараң. Орта жағы міне осындай болады. Енді қазір біз тағы 2 сақина тоқиымыз. Міне, двойной баған істейтін боламыз. Бірінші бағаның үстіне осылай біріншісін тоқиымыз. Тағы 1 сақина тоқиымыз. Екінші бағанға осындай двойной баған жасаймыз да, барлығы бір двойной баған жасаймыз, бірақ арасына 1 сақинадан қойып шығамыз. Міне. Міне осылай баған жасаймыз. Екі еселенген арасына 1 сақина, екі еселенген баған арасына 1 сақина. Осылай жасай береміз. Енді қазір біз тағы 2 сақина тоқиымыз. Не, соңғы бағанның ішіне 1 баған тоқиымыз, және сақина ішіне 3 баған тоқиымыз. 2 сақина тоқиымыз, және келесі сақинаның ішіне 3 баған тоқиымыз да, соңғы баған үстіне баған тоқиымыз. Тап осылай тоқи беретін боламыз қыздар. Тағы 2 сақина тоқимыз. Келесі 2 еселенген баған үстіне 2 еселенген баған тоқимыз. Және арасында 1 сақинадан қосып кете беретін боламыз.
Міне қыздар, мен тоқып болдым барлық жағына. Осындай өте әдемі болып шықты. Міне қараңыздар. Енді үш сақинат оқиымыз. Келесі міне, екі еселенген баған аламыз. Бір баған ішіне екі еселенбеген, екі аяқталмаған баған жасаймыз. Сонда қыздар, соңғы бір тоқитын жеріміз бар, соны тоқымайтын боламыз. Ол аяқталмаған дегеніміз сол. Міне, екі рет тоқимыз. Міне, содан кейін уже тоқымайсыздар. Солай күрчікті қалдырасыздар. Міне, қараңыздар. Міне, бір, екі, тоқымайсыздар. Тағы екі еселенген аламыз да. Бір, екі, енді екеуін бірге қосасыздар. Тағы үш сақина аласыздар. Тағы екі еселеген жіп аласыздар да. Міне, екінші бағанға бір, екі аяқтайсыздар, тоқымайсыздар. Бір, екі, не, екеуін бірге қосып тоқисыздар. Осылай соңына дейін жасайсыздар. Яғни біз осы узорымызды үлкейтіп жатырмыз. Міне, осылай. Міне қыздар, осындай болып шығады. Енді қазір үш сақина тоқимыз. Міне келесі осы жерге соңғысына баған үстіне баған жасаймыз. Ортасына екі баған жасаймыз да. Соңғы және яғни алдындағы баған үстіне баған тоқимыз да. Үш сақина тоқимыз. Енді жаңағы егеселенген бағанымыз бар ғой. Тап соны жалғастыратын боламыз. Бір сақина ішіне, бір баған үстіне. Осылай аяқталмаған екі еселенген екі баған жасаймыз. Екеуінің арасын қосамыз. Және үш сақина тоқимыз. Осылай әр бағанның үстіне жалғастырамыз. Және жеті баған ғой бізде екі еселенген. Соның ішіне әрқайсына екеуден тоқып шығамыз. Яғни біреуінің ішіне екеуден тоқып шығамыз. Осылай үлкейеді бізде. Осылай соңына дейін тоқып шығасыздар.
Қызар мені уже мен тоқып болдым. Қараңыздар, осындай өте әдем болып шығады. Әлі орамамыз біткен жоқ әрине. Міне, енді 3 сақина тоқимыз да. Келесі қараңыз, соңғы бағаның үстіне 1 баған тоқимыз. Ең соңғы сақинаға тағы 1 баған тоқимыз. Енді 1 сақина тоқимыз да. Соңғы 1 бағанға осылай кішкентай столбик безін әкейді тоқимыз. Енді осының ішіне қараңыздар. 5 столбик безін әкейді тоқимыз. Қараңыздар. 3-сі, 4-сі және де 5-сі. Келесі қараңыз, осы 2 столбик, яғни бағанның ортасына столбик безін әкейді жасаймыз. Қараңыздар, осындай жартылай баған, яғни сосын тағы 1 баған. Сосын жартылай баған. Және бағанын өзін жасаймын. Яғни столб безін әкейді жасаймыз. Міне, келесіне де столб безін әкейді. Жаңағыдай жартылай баған, 1 баған. Осылай тоқимыз. Столбик безін әкейді, полустолбик сына кейдім. Столбик сына кейдім. Полустолбик сына кейдім. Столбик безін әкейді. Орысша осылай болады. Енді мен қазақша барым жаудардым. Осылай баған. Столбик безін әкейді, полустолбик сына кейдім. Столбик сына кейдім, полустолбик сына кейдім. И столбик безін әкейді жасаймыз. Әрбір осындай арасына осылай жасап шығамыз қыздар. Яғни столбик безін әкейді, жартылай баған, бірінші баған, сосын қайтадан жартылай баған, сосын столбик безін әкейді тоқимыз. Міне, соңына дейін осылай тоқып шығамыз. Енді мына шетіне келген кезде қараңыздар, міне осындай өте әдемі болып шықты. Енді мына жерге 5 столбик безін әкейді жасаймыз. Міне, мынаған тоқымаймыз да, келесі 2 ортасындағы бағанның ішіне столбик безін әкейді тоқимыз. Және де келесі жаңағы сақина ішіне 5 столбик безін әкейді тоқимыз. Осылай жалғаса береді. Қараңыздар, өте әдемі, ерекше болып шықты. Енді қараңыздар, мына үшеуіне тоқимыз да, соңғы 4-ші бағанға тоқымаймыз. Столбик безін әкейді, біріншісі,
екіншісі, үшіншісін тоқимыз да, төртіншісіне тоқымаймыз. Және ортасына столбик 5 накидадан 5-уін тоқимыз. Және де, қараңызды, біріншісіне тоқимыз, екіншісіне тоқимыз, үшіншісіне тоқимыз да, төртіншісіне тоқымаймыз. Тап осылай жалғаса береді. Қараңыздар, достар, енді жалпы біздің соңына дейін тоқыдық, енді қараңызда шеті, және біздің енді маңдай жағымызда тұратын жерін бір тегіс қол үшін жөндейміз. Бір сақина тоқимыз, енді мына шет жақтарындағы, қараңыздар, шет жақтарына осындай столбик 5 накида шетіне дейін тоқып шығамыз. Негізі бұның барлығының асты сақина, осы сақинаның ішіне бір-бірден осылай тоқып шығамыз. Не. Осылай арасынан кіргізіп крючогымызды осылай тоқып шығамыз, чтобы барлығы ешқандай ендей гыдырып бітір болып тұрмасын, барлығы бірдей болсын деп осылай әдемі қылып тоқимыз. Бірдей өте әдемі болып тұрады.